дәріс тақырыбы автомобиль қозғалысына кедергі күштер. Көлік техникасының базалық шасси, көлік құралдары қозғалысының теориясы, автомобильдер пәндерінің оқу бағдарламалары бойынша, көлік техникасы және технологиялар, көлікті пайдалану және жүк қозғалысы мен тасымалдарды ұйымдастыру кәсіптік білім мамандықтары студенттеріне арналған дәріс. Дәрісін дайындаған профессор Әубекеров Нариман Әубекерұлы. Дәрістің тақырыбы автомобиль қозғалысына әсер ететін кедергі күштер мен оларды анықтау әдістерімен таныстыру, тарту күші мен кедергі күштердің өзара әрекеттесуіне байланысты автомобильдің қарқындылығының сипаттамаларын анықтап, бұл маңызды эксплуатациялық қасиетті бағалау, талдауға қабілеттілікті қалыптастыру. Дәріс тақырыбы бойынша дайындалған слайдтармен толық жасақталған. Дәрістің жоспары келесі мәселелерді қарастырады. Автомобильдің өрлеуіне кедергі күш, автомобиль қозғалысына жол бетінің кедергі күші, жолдың толық кедергі күші, ауаның кедергі күші, автомобильдің инерциялық немесе екпінді қозғалысына кедергі күш. Жалпы жағдайда автомобильдің жүру сызықты қозғалысына әсер ететін күштердің схемасы бірінші суретте көрсетілген. Бұл суретте схемалар бойынша күштер үш топқа бөлінеді. Бірінші топқа тарту күші, екінші топта кедергі күштер, үшінші топта тірек әсерлері. Схема бойынша автомобильдің түзу сызықты қозғалысына кедергі болатын негізгі күштер ол PF1, PF2, алдыңғы артқа дөңгелектердің дөңгелеуіне кедергі күштер, яғни автомобиль қозғалысына жол бетінің кедергі күші, P-альфа деп белгіліп автомобильдің өрлеуіне кедергі күш, P-A бұл ауаның кедергі күші, P-I автомобильдің инерциялық күші немесе екпіндеуіне кедергі күш. Сонымен осы кедергі күштерді қарастырайық. Бірінші күш автомобильдің өрлеуіне, өрмен көтерілуіне кедергі күш, оны P-альфа деп белгіледік. Бірінші суретте көрсетілгендей, автомобильдің ауырлық салмағының жол бетіне параллель құрамы болып табылатынын анықтаймыз. Автомобильдің өрмен көтерілу кезінде P-альфа күші қозғалысқа қарсы бағытталатын кедергі күш болады. Ал өрмен төмен түсу кезінде P-альфа қозғалысының бағытымен бір болып, тарту күшіне қосылады. Сонымен автомобильдің өрлеуіне кедергі күш төмендегі өрнектен анықталады. P-альфа тең болады G-альфа деп. Өрнекке қарағанда автомобиль жолдарының көлбеу бұрыштары негізінде екінші күші болады. Мұндай шамалы аз бұрыштарды қарастырғанда төмендегі қатынастар жоқ пен орынды деп саналады. Яғни синус альфаны тангенс альфа деп имен белгілеуге болады. Мұнда H пен L көлбеудің биіктігі ұзындығының горизонтал проекциясы, I деп еңістікті белгілейміз. Сонымен жол беті көлбеуінің тіктігі еңістік I арқылы сипатталатын көреміз. Еңістіктің сандық мөлшері жол бетінің горизонтал бетке көлбеу бұрышының тәңгісімен анықталады. Жол құрылысында қолданылатын құжаттарда еңістікті әдетте мыңдық бөлшек, яғни промилле өлшемімен береді. Ал автомобиль қозғалысының есептерінде еңістік и өлшемі мыңдық, жүздік бөлшектер пайыз, яғни процент, немесе көлбеу бұрышы тангенсінің мәні түрінде берілуі мүмкін. Мысалы, тіктігі нақты, яғни биіктігі бірдей еңістіктің шамасы төмендегі түрлерде берілуі мүмкін. Яғни
и 30 промилле, и 100-ден 3 бөлікшек, и 3%. Автомобильдің өрлеуіне кедергі күш негізінде жолдың еңістігіне байланысты есептеледі. Бұл екінші формулада көрсетіледі. Бұл формуланы қолданғанда еңістіктің өлшемі 100-дік, 1000-дық бөлшекпен алынады. Автомобильдің дөңгелеуіне кедергі күшті қарастырайық. Бұл күшті PF-ті белгілесек, жалпы бұл күш бірнеше күштердің жиынтығын құрайды. Ол күштер деформацияларына байланысты шиналар материалдарында ығы ішкі үйкелістер, шиналардың жол бетімен үйкелістері, жол бетінің деформациясына жұмсалатын күш. Дөңгелектердің мойынтіректерінде ығы үйкелістері және аспаптардың деформацияларына байланысты олардың бөлшектері арасындағы туындайтын үйкелістер, тағы басқалар. Автомобильдің дөңгелеуіне кедергі күш PF негізінде жол жамылғысының түрі мен жағдайына тәуелді. Мысалы, қатты жамылғысы бар жол мен қозғалыс кезінде бұл кедергі күш шиналардың деформацияларына байланысты гистерезистік шығындар мен шиналардың жол беті мен үйкелістерінен құралады. Сондықтан мұндай жағдайларда автомобильдің дөңгелеуіне кедергі PF күшін азайту үшін шиналардағы ауа қысымы мүмкіндігінше жоғары деңгейде болуы қажет. Қара жолда да кедергі PF күшін басымды түрде жол бетінің деформациясына шығындалатын күш және аз болса да шиналардың жол жамылғысы менен үйкелістерге мен жолдың тегіс емес жерлеріне дөңгелектердің соққылары құрайтыны. Бұл жағдайларда шиналардың деформациялары айтарлықтай болмағандықтан гистерезистік шығындарды ескермеуге болады. Олай болса, кедергі PF күшін азайту үшін шинадағы ауа қысымы мүмкіндігінше төмендеу болғаны дұрыс табылады. Енді автомобильдің дөңгелеуіне кедергі күшті әртүрлі көрсеткіштермен сипаттауға болатынын айтып өту керек. Ол көрсеткіштер кедергінің қуаты, моменті, күші мен коэффициенті. Нақты мәселені зерттеп талдау үшін көрсеткіштердің біреуін қолданған қолайлы болса, екінші жағдайда аталған көрсеткіштердің басқа біреуі қолайлы болуы ықтимал. Мысалы, автомобильдің қозғалуына қажет қуатты анықтау үшін барлық түрдегі кедергілердің қуаттарын, оның ішінде барлық дөңгелектердің дөңгелеуіне жол беті кедергісінің қуатын білу керек. Ал шиналарды өзара салыстыру және құрылымдарының жетілдірілгенін, оларды әртүрлі машиналарға пайдаланған жағдайдағы шығындардың ең аз мөлшерімен бағалау үшін өлшемсіз шама, яғни дөңгелекке кедергінің коэффициентін қолданған орынды болып табылады. Мұны бұл жаңағы PF күшін дөңгелегі көрсеткіштерінің әртүрлі қолдануға болатынын көрсетеді. Дөңгелегі кедергінің сипаттамаларын екі жолмен анықтауға болады. Біріншісі, қатты немесе қалып өзгеретін жол бетімен дөңгелеген кезде ішкі байланыстар, құбылыстар және физикалық процестерді ашу арқылы. Екіншісі, дөңгелектің күштік және қуаттық баланстар теңдеулерін бірге шешу кезінде пайда болатын күштік және жылдамдық факторларының өзара тәуелділіктерін зерттеуге негізделеді. Бірінші жол
басымды болып табылады. Қатты жол бетімен әрекеттестігіне байланысты автомобиль дөңгелегінің үш жағдайы екінші суретте келтірілген. Бұл суретте автомобиль дөңгелегінің үш түрі көрсетілген. Ол дөңгелектің тұрған кезінде жетекші дөңгелек және жетектегі дөңгелекті көрсетілген схема. Тік түсірілген күштің жүктеліп қозғалмай тұрған дөңгелектің жол бетімен түйіскен жеріндегі қысымның үлестірім эпюрасы дөңгелектің және өзіне қатысы симметриялы болады. Сондықтан жолдың жиынтық тірек әсері әрді симметрияны өзінде жатады. Екін суреттің схемалардың А нүктесі, А нұсқасы. Итеруші күштің ПТО әсерімен жетектегі дөңгелектің дөңгелеу процесінде шинаның байырланған алдыңғы бөлігінің элементтері сығылады, ал артқы бөлігінің элементтері созылып ұлғаяды. Гистерезистік шығындарға байланысты шинаның сығылуына жұмсалған жұмыс, оның созылып ұлғайған да қайтарылатын жұмысынан артық болады. Сондықтан жол бетіндегі қысымның үлестірім эпюрасы өзгереді. Және дөңгелектің осына қатысты симметриялы болмайды. Жолдың жиынтық тірек әсері әрді дөңгелектің қозғалыс бағытына қарай А0 шамасында жылжиды. Бұл екінші суреттегі схемалардың Б нұсқасында жақсы көрсетілген. Сонымен қатар дөңгелектің жол бетімен түйіскен жерінде дөңгелеуге кедергі күш ПТ бір пайда болады. ПФ бір пайда болады. Дөңгелектің айналуына ауа кедергісі моментімен монтректерінің кедергі қуат шығындары мөлшерлері аз болғандықтан ескермеуге болады. Талдауды жеңілдету үшін дөңгелектің бір қалыпты жылдамдықпен айналуын қарастырамыз. Мұндай жағдайда дөңгелектің инерциясы да ескерілмейді. Тірек әсеріне, тірек әсері әрді дөңгелектің вертикал өсіне келтіріліп жылжытайық. Екін суреттегі схеметінің нұсқасы. Ол үшін күштер схемасын төмендегі моментпен толықтыру қажет. Бұл теңдеулерді өзгерту негізінде жетекші дөңгелектің дөңгелеуіне кедергі күшті анықтайтын формула табамыз. Бұнда F дегеніміз жетектегі дөңгелектің дөңгелеуіне кедергі күштің коэффициенті. Жетекші дөңгелектің дөңгелегенін қарастырсақ, екінші суреттегі схемалардың Г нұсқасы. Күштік схеманы айналдырушы момент МТ, раманың дөңгелек өсіне әсері R, F, тарту күші ПТ және дөңгелеуге кедергі күш ПФ екі толықтыратындарын көреміз. Айналдырушы моментінің әсерін туындайтын шинаның деформациясы итеруші ПТ0 күштің әсерінен қарағанда артық болады. Сондықтан жол бетінің тірек әсері R-ді қозғалыс бағытынан А0-ден артық ашамасына жылжитын анықтаймыз. Тірек әсерін әрді дөңгелектің вертикал өсіне келтіріп жылжытайық. Бұл екінші суреттегі схемалардың Д нұсқасында көрсетілген. Ол үшін күштер схемасын төмендегі моментпен толықтыру қажет. Бұл момент МФ2 тең АРД деп есептейік. Дөңгелектің айналу өсіне қатысты тепе-теңдік теңдеуді төменде көрсетілген қарастырып, оны өзгерту түрінде PF2-нің анықтайтын формуласын көреміз. Мұндағы F2 жетекші дөңгелектің дөңгелеуіне кедергінің коэффициенті болып табылады.
Негизинде баарык дөңгөлөктөрдүн дөңгөлөгүнө кедери күчтөрдүн кошунчусу автомобилдин дөңгөлөгүнө толук кедерги күч ПФ болуп табылат. Жалпы дөңгөлөктөрдүн дөңгөлөк жагдайлары бирдей болмайды. Мисалы, автомобилдин ылгалданган топурак жол менен немесе жыртылган жер менен козголушу кезинде алдыңгы дөңгөлөктөр жол табан салып из калтырат. Сонтан олардын дөңгөлөгүнө кедергинин басым бөлүгү әсер этет. Ал энди катты жамылгысы бар жол менен козголуш кезинде тартуушу моменттин әсеринен артқы жетекші дөңгелектер шиналарын деформациялары айтарлықтай болады. Бұл жағдайларда кедергінің басым бөлігі артқы дөңгелектерге әсер етеді. Яғни артқы дөңгелектердің кедергі күші басым болады. Алдыңғы дөңгелектердің кедергі күштеріне қарағанда. Дегенмен алдыңғы және артқы дөңгелектердің дөңгелеуіне кедергілердің айтылған айырмашылықтарын негізінде автомобильдің дөңгелеуіне толық кедергі күш ПФ қарастырылады. Бұл күштің күшті анықтау үшінші формулы көрсетілген. Мұндағы F дөңгелеуге кедергінің коэффициенті деп аталады. Сонымен ПФ күшінің мөлшерін осы кедергі коэффициенті F басымды түрде анықтайтын үшінші өрнектен көреміз. Коэффициент F көптеген құрылымдық және эксплуатациялық факторларға тәуелді болып тұрады. Ал мұндай факторларға жататындар автомобильдің жылдамдығы, жол жамылғысының түрі мен жағдайы, шинаның құрылымы, тозу деңгейі, ауа қысымы, дөңгелектің әртүрлі күштер мен айналдырушы момент пен жүктелу деңгейі тағы басқалары. Мысалы, қатты жамылғысы бар жолдарда бұжыр таванында жолдық суреті бар шина қолданылған жағдайда F